Barşаңызға қайырлы күн достар. Сіздермен Қаламқас. Бүгін сіздерге өте керемет хрустящий баклажаннан жасалынатын рулеттің рецептімен бөлісемін. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Өте керемет дәмді салат шығады. Ең алдымен бізге қажет заттар, яғни баклажан қажет, қызанақ қажет, сарымсақ қажет, салат жапырағы, 2 жұмыртқа, панировочный сухарь қажет. Бірінші баклажандарымызды екі жағын осылай кесіп алып тастаймыз. И ұзыннан жіңішке тураймыз. Өте жіңішке болғаны дұрыс, біз рулет жасайтын болғандықтан. Мінекей, осылай барлығын турап шығамыз. Мінекей баклажанымызды осындай жіңішкелікте турап алды. Енді ұнымызға аунатып 2 жұмыртқамызды жақсылап араластырып аламыз. Жұмыртқамызға батырып аламыз. Малып осылай. Одан кейін панировочный сухарикке аунатып аламыз. Осылай барлығын дайындап аламыз. Мінекей баклажандарымызды осылай дайындап алдық. Енді келесі бізге соусын дайындаймыз. Ол үшін бізге осындай майонез қажет, тұз қажет и сарымсақ қажет 2 бас. Мен сарымсақты пышақтың көмегімен турап аламын. Майдалап. Мінекей сарымсағымды осылай майдалап турап алдық. Мен тұзды осылай соусқа қосамын. Сарымсағымды салып, жақсылап араластырамыз. Енді дайын баклажандарымызды қызып тұрған табаға қуырып аламыз. Қызып тұрған майымызға баклажандарымызды қуырып аламыз. Келесі беті қызарғанда, екінші бетінде пісіріп аламыз. Ауыз келесі. Осындай қызартып пісіріп аламыз. Барлығын. Баклажандарымыздың барлығын осылай біркелкі қызартып пісіріп аламыз. Мінекей баклажанымызды осылай қуырып алдық. Енді рулетімізді жинаймыз. Помидорымызды турап аламыз қызанағымызды. Осылай турап шығамыз. Енді рулетімізді жинап шығамыз. Баклажанымызды алып, арасына соусымызды жағып шығамыз. Осылай полностью жағамыз. Арасына салат жапырағын қоямыз. Қызанағымызды біреу салып, осылай орап шығамыз. Барлығын осылай біркелкі қылып жинап шығамыз. Соусымызды саламыз.
Салат жапырағымызды қызанағымыз салып, барлығын бір келіп ораймыз осындай. Салат жапырақ бізге негізі әсемдік үшін. Мінекей достар, салатымыз дайын болды. Өте әдемі, дәмді, хрустящий қытырлақ салатымыз. Нағыз жаздың хит салаты. Сіздерге жасап көруге кеңес берер едім. Видеоны соңына дейін көргеніңізге рахмет. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Қаламқас.